Шымкентте камералардың көмегімен ұрлық ашылды. Полицияға жергілікті тұрғын ұрлық туралы арызбен жүгінген. Белгісіз біреу кіреберістен балалар арбасын ұрлап кеткен. Келтірілген шығын 300 мың теңгені құраған. Бейнебақылау камераларын тексергеннен кейін тергеушілер күдіктінің жеке басын анықтады. Ол бұрын бірнеше ұрлық жасаған үшін сотталған 41 жастағы Түркістан облысының тұрғыны болып шықты. Күдікті қала аумағында ұсталды. Ол ұрланған тауарды сатып үлгерген болып шықты. Ер адам қазір қамауда, тергеу шаралары жүргізілуде. Мұндай ұрлық оқиғаларын болдырмау мақсатында полиция қызметкерлері мүліктеріңіздің қауіпсіздігі үшін қарапайым ережелерді сақтауды ұсынады. Балалар арбаларын немесе велосипедтерді дәліздерде немесе баспалдақ алаңдарында қалдырмаңыз. Оларды қауіпсіз жерлерде сақтауға тырысыңыз. Егер оларды басқа жерде сақтау мүмкін болмаса, оны арнайы ұстағыш құрылғылармен бекіту керек. Шымкентте арнайы операция барысында заңсыз жүрген 70 мигрант ұсталды. Олардың барлығы көші-қон заңнамасының талаптарын бұзған үшін полиция басқармасына жеткізілді. 53 шетелдікке қатысты әкімшілік хаттамалар толтырылып, құжаты жоқ 20 адам қабылдау бөлу орнына жеткізілді. Шымкентте жүргізуші куәлігінен айырылған ер адам рөлде ұсталды. Құқықтық тәртіп жедел профилактикалық шарасы барысында полицейлер BMW көлігін басқарған жүргізушіні ұстады. Көлік Рысқұлов Дулати көшелерінің қиылысында тоқтатылған. Құжаттарын тексергенде оның бұрын қарсы жолаққа шығып кеткені үшін 6 айға көлік жүргізу құқығынан айырылғаны белгілі болды. Осыған қарамастан 21 жастағы жергілікті тұрғын қайта рөлге отырған тәртіп бұзушыға қатысты көлік құралын басқару құқығынан айырылған жүргізушінің көлік құралын басқару бабы бойынша әкімшілік хаттама толтырылды. Мұндай заңбұзушылықтар үшін 50 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл салу немесе 10 тәулікке әкімшілік қамаққа алу түрінде жаза қарастырылады. Түркістан облысының тұрғынына бұрынғы әріптесі несие рәсімдеген. Мақтарал аудандық полиция бөліміне жергілікті тұрғын жүгінген. Оның жоғалған телефонын пайдаланып белгісіз біреулер мобильді қосымша арқылы несие рәсімдеген. Ер адам бұл туралы банктен несие төлеу туралы хабарлама келгенде ғана білген. Жәбірленушіге келтірілген шығын шамамен 500 000 теңгені құраған. Полицейлер бұл фактіні алаяқтық бабы бойынша тіркеді. Жедел іздестіру шаралары барысында күдікті жергілікті тұрғын анықталды. Ол арызданушының 24 жастағы бұрынғы әріптесі болып шықты. Белгілі болғандай жас жігіт жәбірленушінің телефонын тауып алған, содан кейін кодтық сөзді пайдаланып мобильді қосымша арқылы несиеге өтініш берген. Алған ақшаны күдікті өз қажеттіліктеріне жұмсаған. Қазір оған қатысты сотқа дейінгі тергеу жүріп жатыр. Түркістан облысының тұрғыны заңсыз аң аулап жүрген жерінен ұсталды. Сырдария Түркістан табиғи саябағының қызметкерлері күзет аймағында екі қоянды атып алған ер адам ұстады. Браконьер мотоциклде болған, форма киген қызметкерлерді байқаған ол қашып кетпек болған. Аңшыға 70 айлық есептік көрсеткіш, яғни 250 мың теңгеге жуық айыппұл салынды. Аңшы мылтығы мемлекет пайдасына тәркіленді. Полицейлер 10 миллион теңге болатын ұрлыққа қатысы бар мал ұрылары тобын ұстады. Түркістан облысында кешенді жедел іздестіру шаралары барысында Қазығұрт және Төлебе аудандарында мал ұрлығымен айналысқан 6 күдіктіден тұратын мал ұрылары тобы ұсталды. Олар Түркістан облысы мен Шымкент қаласының тұрғындары болып шықты. Күдіктілер мал иелері мен малшылардың жоқтығын пайдаланып, жайылымнан ірі қара малды ұрлап газель көлігіне тиеген, сосын Сайрам ауданында сатып түскен пайданы өзара бөліскен. Қазір олардың мал ұрлығының бес терегіне қатысы бар екені дәлелденді. Барлығы 30-дан астам бас мал ұрланып, 10 миллион теңгеге жуық шығын келген. Айғақты зат ретінде газель автокөлігі, ұялы телефондар және 5 бас ірі қара алынды. Күдіктілер уақытша ұстау изоляторына қамалды. Аталған факті бойынша мал ұрлығы бабы бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде. Шымкентте автобус жедел профилактикалық іс-шарасы өтуде. Қоғамдық көлік қатысушыларының қатысуымен болатын жол көлік оқиғаларының көбеюіне байланысты жол тәртібін жақсарту мақсатында полицейлер автобус жүргізушілерін тексеруде. Жүргізушілер қайғылы оқиғадан сабақ алмаған болып шықса, 25 жүргізуші телефонмен сөйлесіп, алтауы жолаушыларды жүктерді тасымалдау ережелерін бұзған. 4 жүргізуші көлікті пайдалану ережесін бұзса, тағы 4-еуі маневр жасау ережелерін бұзған. Шымкент қалалық полиция департаменті бастығының нұсқауымен Шымкент қаласы аумағында 2023 жылдың 20 қарашасы мен 23 қараша аралығында автобус профилактикалық іс-шарасы өткізілді. Бұл іс-шараның өткізілуінің себебі қоғамдық автокөліктердің қала тұрғындарын тасымалдау кезінде адам өлімінен ұштасқан жол көлік оқиғаларының көбейіп кетуіне байланысты рейдтік іс-шаралар ұйымдастырылды.